И ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Дачин KZ арнасы. И, короче, достар, енді мен мынау двухсолкамен топ алатын боламын. И сол менің арнама тіркеліп, лайк басып, қолдап жатқандарыңызға көп көп рахмет, достар. Мың, 1500 подписчикке рахмет. Сол енді, достар, 2000 подписчикке шейін жеткізіп тастасаңыздар, өте өте қатты қуанатын едім. Достар, активті көбейтсеңіздер, өте қуанатын едім, достар. Және, достар, тағы қандай не, қандай челлендждер орындайсыз, соны комментарий жазып кетіңіздер. Ал, короче, енді видеоны бастаймыз, кеттік. Рейтинг, достар, мынау. И, короче, достар, видеоролигіміз басталды. И, достар, қараңыздар, енді бізге осындай Бермуд картасы түсіпті. Енді не істейміз, қаяққа барамыз, енді оны ойлану керек. Ми шіритін болды ғой енді. Енді так, мына жаққа бара берейік, достар, осы жаққа барамыз да, анау жаққа барамыз. Енді сол жақ шет жақ, ешкім мешать етпейтін шығар. Двухсотка тапқанға шейін лутать етіп жүре тұрамыз. Так, енді, достар, артымызда ешкім келіп жатқан жоқ. Так, енді пикке түсіп топ алу жайлы видео түсірейін ба, соны комментарийға жазып кетіңіздер, достар, енді. Енді двухсолкамен онша қатты ойнай алмаймын, достар, вообще ойнай алмаймын двухсолкамен бар ғой мен. Енді осы жерді көреміз, ана жаққа қарай зытамыз, короче, достар. Так, песчаник, песчаник, песчаник па? Не? Песчаник па? Бір бәле аты, аты бір бәле әйтеуір. Түсінбеймін атын, нихуя знаю ғой, короче. Стенка, о, молодец, маған дайындап қойыпты. Жаным үшін. Так, так, М40 жатыр, ё-моё, ала алмаймын М40-ты, мен ренжімеңдер. Так, енді, достар, өйстіп жүре тұрамыз енді, достар, двухсотка тапқанға шейін. Енді двухсотка жоқ әзірше, достар. Мына ішті көре салайық, сонымен. Қазір двухсотка тауып қалса, зор болушы еді. Двухсотка түгіл, двухсотканың ашуы да жоқ қой десең, ойнамайтын, достар, ойнамайтын. Тағы мынандай да ойлап қалмаңдар, е. Плазма жатыр, ема. Двухсотка жоқ, мынаны алып алсақ. Қолдамаймын, достар, бірақ. Короче, достар, двухсотка тапқан кезде видео қосатын боламын. Ну, короче, достар, двухсотка таптық енді. Сол енді, ё-моё. Аптечка бәрін тауып алдық. Так, енді осы жаққа баратын боламыз, достар, енді. Осы жақ пәс жақтарын лутать етеміз да, әйтпесе ана жаққа барсақ өліп қалмаймын тағы. Картаның соңына келген кезде жайлап бастаймын ғой, достар, атысуды енді сол. Екінші двухсотканы тауып, стенка, стенка, бір ана бәрін табу керек енді, достар, бізге. Так, енді мына ішінде не жатыр? Ан 94, о. Нормально, ан 94 ала алмаймын бірақ. Мен біреу жүр, достар, біреу жүр. Біреу жүр, біреу жүр, достар. Мен іште біреу жүр, достар. Қане? Мен, достар, шагын естідім ғой, дауысын. Астында отыр ғой, ема. Сенге қоя алмай қалдым. Так, давай, давай, братан, иди сюда. Давай, өзі келсін, достар, енді күтіп алайық бұны. Айбый! Мен шаш жергесің ғой, достар. АВМ-мен көздеп тұрды ма, өзінше не істеді мынау? Скар екен ғой. Мен шаш жер деген, достар, мен шашиып жіберіп қой өзінше. Маған атып қояды ғой, ё-моё. Оның дым көмектесе алмайды маған. Ей, бауырым, қоя салсай сен, ей, өйтпей ақ қойсай сен маған деу керек еді оған. Енді, достар, енді осы скиллім қалай, нормально ма? Комментарийға жазып кетіңіздерші. Өзім скиллім онша емес деп ойлаймын, бар ғой, өзім бар ғой. Ұнамайды өзім скиллім. Онша жоқ, қатты емес, достар, енді нормально, АДС-терікіне жетпейді бірақ. Мойындау керек қой енді, мойындаған шындық қой енді. Дұрыс енді, достар, енді сол енді, достар, бір адамды өлтірдік, двухсотканы таптық. Мынаны алмай ақ қояйын, мынау не жатыр о? Мынау хп көбейтетінді алып алсақ. Так, ана мен шаш жібергенімді ұрып алды, достар. Аптечкамен бетіне желіп қылып жабыстырып жібердім ғой. Енді, достар, короче, енді сондай видео болып жатыр ғой. Мен жемін басына аптечканы жібердім ғой, а. Достар, достар, екі достар, екі достар. Короче, енді тағы бір адам тауып, бір бәле қызық болып жатқан кезде видеоны қосатын боламын. И достар, короче, зона кішірейді, вообще жаман кішірейіп кетті зона. Енді 8 адам қалды. Вообще бір адам да жүр ғой, че-то. Қаяқта екенін білмедім. О, жүр екен достар, короче, адамдар. Зона ана жақта достар, енді, короче. Зонаға бара беремін достар, мен жайлап енді өйстіп. Зонаға бара беру керек достар бізге жайлап. Так, енді не істейміз достар? Өйстіп жүре тұрамыз достар енді. Бірақ кел әлі. Неғып бірақ кел екен, бір құдай білсін енді оны. Адамдар кездеспесе сол ғой енді достар. Ренжімейсіздер сол себепті достар, енді комментарий жазып кетіңдер. Ой, бот, анау мынау, бірақ келмей жүрсің бе әлі деп. Енді қиын челлендждердің бірі достар, мен үшін бұл двухсотка-мен топ бір алу вообще қиын. Так, енді мына жақтан адамдар келіп жатқан жоқ па екен маған? Келіп жатса бастан шашып жіберу керек қой. Так, енді достар, так, енді так, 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 так. Осы зонаға барып барамыз. Іште атыс кетіп жатыр, жесткий достар. Іште бүйтіп күтіп отырамыз. Ананы қараңдар, ананы тұр екен ғой. Мә, достар, апасы не значит? Ё-моё, айттым ғой. Іште отыра тұрамыз енді достар. Зонаның ортасында отырмын ғой. Прикинь. Атыс кетіп жатыр енді. Ё-моё, не деген атыс мынау? 5 адам қалды, 4 адам мен қоспағанда. Мә, не деген атыс анау, ей. Мына жағымда бір адам бар, мына жағымда 2 адам бар ма, сондай бір бәле. Короче, енді зонада отырмын енді. Тұрып етпей отыру керек бізге. О, бір адам келіп жатыр. Давай, давай, бала, давай, шықшы, кел. Мә, мә, мә. Блин! Ой, ё-моё! Достар, көрдіңіздер ме? Маған вообще қиын бұл челлендж. Тоқсалкамен вообще топ бір алмақ түгіл. Топ үш зорға алдым мен достар, осындай, короче. Көрдіңіздер ме? Оттяжка беремін, бірақ ақырында атыса алмай қалдым достар, короче, осындай челлендж болды. Ұнаса да, ұнамаса да арнама тіркеліп лайк басып кетіңіздер достар. Өйстеді ғой енді. Адам сияқты бір челлендж орнатқанда. Короче, достар, осындай видео болды. Қазір рейтинг екенін көрсетемін сіздерге міне. Короче, достар, осындай видео болды. Ал сіздермен бірге болған мен Дача Кизет арнасы. Ал пока-пока, чау.